Істер министрлігі 8 қалада ауқымды операция жүргізді. 104 тоннадан астам көгінар сабаны тәркеленді. Бұл іс бойынша қылмыстық топтың 15 мүшесі ұсталды. Олар 15 жылдан 25 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сондай-ақ көгінар сабанынан бөлек 600-ден астам тропикамид және медекс дәрілік препараттарының бөтелкелері де анықталған. Жалпы тәркеленген өнімнің 4 миллиард теңгеге бағаланады.